Қайырлы күн, құрметті оқушылар мен әріптестер. Бүгін біз сіздермен комплекс сандар бір бөліміндегі комплекс сандардың анықтамасы, A плюс BI түріндегі комплекс сандарға амалдар қолдану тақырыбын қарастыратын боламыз. Бүгінгі сабақты өткізетін мен Көкшетау қаласындағы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің математика пәнінің мұғалімі Аяшева Гүлім Оралы. Аталмыш тақырып бойынша сонда бүгінгі сабақтың барысында қандай мақсаттарға жету көзделіп отыр? Тоқталайық. Бүгін біз комплекс сандар ұғымын енгізу қажеттілігі неліктен туындағанын анықтаймыз. Түйіндес комплекс сандардың қасиеттерін қарастырамыз және алгебралық түрде ұсынылған комплекс сандарға арифметикалық амалдар қолдану дағдыларын қалыптастырамыз. Ең алдымен бұған дейін сіздерге белгілі сандар жиына тоқталып өтейік. Ең алғашында сіздер натурал сандар ұғымымен танысқан болатынсыздар. Одан кейін білімдеріңіз кеңейіп, оған бүтін сандар жиыны қарастырылды. Яғни онда теріс, 10 және 0 сияқты сандар қарастырылды. Одан кейін бөлшек сандар, периодты бөлшектер, 10 теріс сандар. Осының барлығы бізге рационал сандар жиын берген болатын. Одан кейін иррационал сандар жиыны, яғни шексіз, периодсіз, ондық бөлшектер түріндегі сандар мен танысқан болатынсыздар. Ал осының барлығы бізге нақты сандар жиынын береді. Бүгінгі сабақтың соңында сіздердің сандар туралы білімдеріңіз кеңейіп, комплекс сандар жиын білетін боласыздар. Заманауи математикада комплекс сандар негізгі ұғымдарға жатады, және көбіне-көп таза математика мен қолданбалы областарда кеңінен қолданылады. Алайда бұл жағдай әрдайым болмағаны түсінікті жайт. Ертеде тіпті теріс сандардың қолданылуы күдікпен қараған уақытта комплекс сандардың енгізілуі көп қолдауға ие болған жоқ еді. Бірақ 16 ғасырдың ортасында итальян математигі Рафаэль Бамбелли комплекс сандарды қолданысқа енгізе бастады. Тарихқа жүгінетін болсақ, комплекс сандар кубтық теңдеудің түбірлерін табу мақсатында енгізілген болатын. Итальян математигі Никола Фонтана Тарталье 16 ғасырдың бірінші жартысында осындай теңдеудің түбірін табуға болатын кейбір параметрлерді қажет ететін өрнек алған. Алайда бұл өрнек нақты шешімі болатындай, барлық теңдеулер үшін келе бермейтіндігін байқады. Осыны негіздеген Бамбелли болатын. Алайда комплекс сандардың кеңінен танылуына неміс математика Карл Фридрих Гаустың еңбектері өз үлесін қосқан. Сонымен комплекс сандардың енуіне түрткі болған құбылыс ол кубтық теңдеулерді шешу. Енді кезекте оған математика тілінде көз жеткізейік. Мысалы, кез келген квадрат теңдеудің келесі түрде беруге болады. X квадрат тең kx плюс b. График тұрғыдан бұл парабола мен түсудің ортақ нүктесін табуды білдіреді. Өздеріңізге белгілі квадрат теңдеулердің түбірін табу формуласы бойынша үш жағдай туындауы мүмкін. Ол түбір астындағы өрнек оңсан, түбір астындағы өрнек нөлге тең және түбір астындағы теріс сан. Бірінші жағдайда екі түбір болады, екіншісінде еселі бір түбір, және үшінші жағдайда нақты сандар жиынында шешімі болмайды. Геометриялық интерпретациясы бойынша түзу параболаны сәйкесінше қиып өтседі, түзу параболаны жанайды, және параболамен ортақ нүктесі болмайды. Бұл жағдай барлығына да айқын. Енді кубтық теңдеуді шешкен жағдай, шешкен кезде жағдай өзгерді. Біз x кубтен kx плюс b түріндегі теңдеуді қарастырайық. Бұл жағдайда біз кубтық парабола мен түзудің ортақ нүктелерін анықтауымыз қажет болады. Қандай жағдайды алып қарасақ та суретте көріп отырсыздар. Түзу кубтық параболаны әрдайым қиып өтеді. Басқаша айтқанда кем дегенде бір ортақ нүктесі болуға тиісті.
Сондықтан кубтық тегдеудің кем дегенде бір шешімі болады. Оны есептеуде көбіне белгілі кардана формуласын қолданады. Енгізген алғашқы кардана болған, сондықтан кардана формуласы деп атайды. Енді мысал ретінде x кубтен 15x плюс 4 теңдеуін қарастырайық. Суретте бұл графиктің үзіндісі көрсетілген. Формулаға қойып есептейтін болсақ, бұл теңде, есептесек квадратты бір астында теріс сан шығатын байқаймыз. Яғни f-тің мәні минус 121. Бұл теңдеудің шешімі жоқ деген ой туғызады. Алайда шешімі бар екендігін біз графикте көріп отырмыз. Бамбелли осы жерде теріс санан квадратты бір алуға болады деп жорамалдап көрген. Яғни кәдімгі нақты сандармен орындайтын операция секілді келесідей түбірлер тапқан болатын. Осылайша ол осы теңдіктерді алып, ал оны қайтадан қойып тексеретін болсақ, оның жорамалы расталғанын байқаймыз. Міне осы жайт математикада жасалған үлкен жаңалықтардың бірі болды. Осыдан кейін комплекс сандар алгебрасы дами бастады. Сонымен комплекс сандарға анықтама беретін болсақ. А және Б нақты сандар болса, онда А плюс BI өрнегін комплекс сан деп атаймыз. Және белгіленуі Z-тен А плюс BI. Мұндағы ай ол жорамал бірлік сан деп атайды. Және оның мәні түбір асында минус бірге тең. Олай болса, ай квадрат бізде минус бірге тең деген өрнек аламыз. Z тен А плюс BI түріндегі комплекс санның жазылуын оның алгебралық түрі деп атайды. Неліктен бөліп алгебралық түрі деп айтатындығы себебі комплекс сандар екі бөлімінде біз берілген комплексардың тригонометриялық түрінде қарастыратын боламыз. Енді алгебралық түріне оралатын болсақ, А плюс BI өрнегіндегі А және Б сандар нақты сандар болатындығын ұмытпау керек. Және сәйкесінше нақты бөлік А жорамал бөлік Б деп аталады. Және белгіленуі ри, яғни real part ағылшынша ол аға тең болады. Им дегеніміз imaginary part, ол жорамал бөлік. Мысал ретінде қарастыратын болсақ, бізге минус 3, минус 2 комплексаны берілсе, оның нақты бөлігі минус 3-ке тең болады, жорамал бөлігі, яғни айдың алдындағы коэффициент минус 2-ге тең болады. Екінші санымыз комплекс ол 25 ай. Бұл түрдегі санды біз таза жорамал деп атаймыз, себебі нақты бөлігін қарап отырсаңыздар 0-ге тең, ал жорамал бөлігі 25-ге тең. Енді қай уақытта екі комплекс сан тең болатындығын қарастырайық. Егер екі комплекс санның нақты бөлігі мен нақты бөлігі, жорамал бөлігі мен жорамал бөлігі тең болса, онда бұл комплекс сандардың өзара тең деп атаймыз. Егер мысалға бізде Z A плюс BI және V тен C плюс DI түрінде берілсе, онда олардың нақты бөліктері A мен B тен болуға қажет, және жорамал бөліктері C мен D тен болу қажет. Енді комплекс сандарға қандай амалдар қолдануға болады? Қарастырайық. Бірінші амал қосу амалы. Z және V сандарының қосындысы деп, олардың нақты бөлік сәйкесінше нақты бөліктері мен жорамал бөліктерінің қосындысынан пайда болған комплекс санды атайды. Әйне Z санының нақты бөлігі A, V санының нақты бөлігі C, A плюс C ол қосындының нақты бөлігі, ал B плюс D қосындының жорамал бөлігі деп аталады. Комплекс сандарды азайту амалы да қосу амалына сәйкес орындалады. Яғни Z комплекс санын, V комплекс санын азайту қажет болса,
нақты бөлігінен нақты бөлігін азайтамыз, яғни адан тысыны, жорамал бөлігінен жорамал бөлігін азайтамыз, бодан тын азайтамыз. Олай болса, екі комплекс санның айырмасы а минус c плюс i көбейту b минус d түрінде болады. Мысал қарастырайық. 1 плюс 2 ден 1 ай комплекс саны мен и минус 2 плюс 2 ден 1 ай комплекс сандарының қосындысын табайық. Жоғарда келтірілген анықтамаға сәйкес, бірінші комплекс саның нақты бөлігі 1, екінші комплекс саның нақты бөлігі минус 2, екеуінің қосындысы минус 1, бірінші комплекс саның жорамал бөлігі 2 ден 1, екінші комплекс саның жорамал бөлігі 2 ден 1, қосындысы 1. Олай болса, ізделінді қосынды минус 1 плюс ай түрінде болады. Айта кететін бір жайт, амалдар қолданған кезде шыққан нәтижеде бізде алгебралық түрде болу керек. Яғни бірінші орында нақты бөлік, екінші орында жорамал бөлік. Енді 5 плюс ай мен 10 минус 3 ай комплекс сандарының айырмасын қарастырайық. Бұнда да сәйкесінше нақты бөліктерін азайтамыз, 5-тен 10-ды азайтамыз. Жорамал бөліктерін азайтамыз. 1 минус минус 3, 4 болады. Олай болса, ізделінді айырма, минус 5 плюс 4 ай комплекс санына тең болады. Комплекс сандарды көбейту амалын қарастырайық. Яғни мұнда да сәйкесінше Z және V комплекс сандарын қарастыратын болсақ, бұл өрнекте сіздер Z көбейту V, яғни а плюс б мен с плюс д комплекс сандарының көбейтіндісі, ол біз екі мүшені екі мүшеге көбейткен әдіспен орындалатын байқайсыздар. Яғни мүшелер бірінен соң бірі көбейтіліп, нәтижесі қосылады. Алайда мұнда ескеретін бір жайт, а квадрат шыққан өрнекте біз оның мәні минус бір екендігін білеміз. Олай болса, б мен д-нің көбейтіндісінің алдындағы таңба қарама-қарсы таңбаға өзгереді. Сонымен ізделінді көбейтінді де шыққан комплекс сан ац минус бд плюс ад плюс бц ай түрінде болады. Мысалмен қарастырайық. 6 минус 5 ай мен 2 плюс ай комплекс сандарының көбейтіндісін табайық. Сәйкесінше көбейтетін болса, яғни 6 мен 2-ні, 6 мен айды, минус 5 ай мен 2-ні, минус 5 ай мен айдың көбейтінісін табамыз. Бұл жағдайда тағы да ай квадрат бізде минус 1 екендігін ескереміз. Олай болса, 5-тің алдындағы минус таңбасы плюс таңбаға өзгеретсек, ол нақты санды беріп, 12-мен қосылып, 17 ізделінді комплекс санның нақты бөлімін береді. Плюс 6 ай мен минус 10 ай, ол минус 4 ай. Олай болса, минус 4 ол ізделінді комплекс санның жорамал бөлігіне тең болады. Сонымен ізделінді көбейтінді 17 минус 4 ай комплекс санын береді. Енді комплекс сандар тақырымдағы негізгі ұғымдардың бірі ол түйіндес сан. Түйіндес сан дегеніміз қандай сан? Қарастырайық. А минус б ай түрінде комплекс санды, а плюс б ай комплекс санына түйіндес сан деп атайды. Яғни мұндағы негізгі айырмашылық ол жорамал бөліктерінің алдындағы таңбалары қарама қарсы екендігін байқап отырсыздар. Және белгіленуіне тоқталатын болсақ, егер біз берілген комплекс санды z десек, оның түйіндесіне z-тің үстіне сызықша қоямыз. Кейбір жағдайда оны жұлдызша да қойып белгілейді. Мысалда бізде 3 минус ай, минус 3 плюс 2 ай және 5 ай комплекс сандары берілген. Олардың түйіндестерін қарастыратын болсақ, 3 минус айға түйіндес комплекс саны 3 плюс ай, минус 3 плюс 2 айға түйіндес комплекс саны минус 3 минус 2 ай, және 5 айға түйіндес комплекс саны минус 5 ай. Қарап тұрсаңыздар, жорамал бөліктерінің арындағы таңбалары қарама қарсы екендігін байқалады. Енді түйіндес сандардың қасиеттерін қарастырайық. Теорема 1. Комплекс сандардың қосындысына түйіндес сан, қосылғыштарға түйіндес сандардың қосындысына тең болады. Әйне қосындының түйіндесін табу үшін әрбір қосылғыштың бөлек-бөлек түйіндестерін тауып, алған өрнекті қосуымызды қажет. Дәлелдеп көрейік.
Егер Z бізде A плюс B, V C плюс D түрінде берілсе, оларға сәйкесінше түйінде сандар A минус B, және C минус D A болады. Енді жоғарда келтірген өрнекке қояйық. A плюс B мен C плюс D қосынының түйіндесі. Жақшаларда шамдайтын болсақ, A плюс C плюс B плюс D A комплекс саны түйіндесін шығады. Ол A плюс C минус B плюс D A. Жақшаларда шамдасақ, ол бізге A минус B плюс C минус D. Ал A минус B ол Z саны түйіндесін, ал C минус D V комплекс саны түйіндесін. Саны кендігін байқаймыз. Теорема 2. Комплекс сандардың көбейтіндісіне түйіндес сан, көбейткіштердің түйіндес сандарының көбейтіндісіне тен. Әне, басқаша айтатын болсақ, көбейтіндінің түйіндесін табу үшін, әрбір көбейткіштің бөлек-бөлек түйіндестерін тауып, оларды көбейтуіміз қажет. Дәлелдеп көрейік. Алдымен берілген теңдіктің сол жағымен жұмыс істейік. Яғни A плюс B мен C плюс D-дің көбейтіндісін табайық. Ол бізге AC минус BD плюс AD плюс BCI комплекс санына түйіндес санды береді. Ал ол AC минус BD минус AD плюс BCI түрінде болады. Енді басқа жағынан қарасақ, теңдіктің оң жағын алып жұмыс істейтін болсақ, Z-ке түйіндес комплекс сан A минус B, V-ға түйіндес комплекс сан C минус D. Жақшаларды ашып ұқшамдайтын болсақ, бұл да өрнек алдыңғы шыққан өрнекке теңескенін байқаймыз. Олай болса, теорема 2 орынды. Теорема 3. Егер Z тең емес 0 болса, онда Z-ке кері санға түйіндес сан, Z санына түйіндес санға кері болады. Тағы бір қайталап оқиым. Егер Z-ке кері санға түйіндес сан, Z санына түйіндес санға кері болады. Дәлелдеп көрейік. Бұнда біз кері сандардың көбейтіндісі бірге тең болуын қолданамыз, және екінші теорема. Екінші теорема айтып өткендей, ол түйіндес комплекс сандардың көбейтіндісі көбейтіндінің түйіндесіне тең болатындығы еді. Яғни мұнда Z пен оған кері санның түйіндестерінің көбейтіндісі көбейтіндінің түйіндесі, ал олардың көбейтіндісі бірге тең, бірге түйіндес саны 1. Олай болса, осы теңдіктен Z-ке кері санға түйіндес санды өрнектейміз, ол берілген Z саны түйіндес санға кері болатындығы шығады. Аталған теоремалар мен қасиеттерді қолдана отырып, келесі төртінші теоремаға келеміз. Екі түйіндес комплекс сандардың қосындысы мен көбейтіндісі нақты сандар болады деген тұжырым. Сәйкес өрнектерді қойып қарастырып көрейік. Z пен оның түйіндесінің қосындысы, яғни A плюс B мен A минус B-дің қосындысын 2A-ға тең болатындығын байқаймыз. Себебі жорамал бөліктерінің қосындысын алса, B және минус B олардың өзара қосындысы 0-ге тең болады. Сол сияқты көбейтінді деді, A плюс B мен A минус B комплекс сандарының көбейтіндісін алайық. Онда қысқаша көбейту формуласын қолдану жерсек, а квадрат минус б квадрат ай квадрат өрнегі шығады. Бірақ ай квадрат біз минус бір екен ескере отырып, б квадраттың алдындағы таңба қарама қарсыға өзгереді. Олай болса, ізделінді көбейтінді а квадрат плюс б квадрат. Ал а және б анықтамаға сәйкес ол нақты сандар екендігін білеміз. Олай болса, берілген теорема орынды. Енді қарама қарсы комплекс сандар ұғымы қарастырайық. Егер екі комплекс санның нақты бөліктерінің де, жорамал бөліктерінің де таңбалары қарама қарсы болса, онда оларды қарама қарсы комплекс сандар деп атайды.
6-шы мысалда өзара қарама-қарсы комплександар берілген. Яғни жоры нақты бөліктерін салыстыратын болсақ, 7 мен минус 7 өзара қарама-қарсандар, жорамал бөліктерінде минус 4 пен 4 оларда өзара қарама-қарсы сандар. Енді бұл екі комплекс санды қосатын болса, олардың қосындысы 0-ге тең болатындығын байқаймыз. Яғни қарама-қарсы комплекс сандардың қосындысы 0-ге тең деген тұжырым шығады. Келесі маңызды бір анықтамалардың бірі комплекс санның модулі. Комплекс санның модулі деп нені атаймыз? Егер Z комплекс саны A плюс B түрмен анықталса, онда түбі расында A квадрат плюс B квадрат теріс емес санын оның модулі деп атайды, және келесі түрде белгілейді. Сонда модуль Z тең түбі расында A квадрат плюс B квадрат. Ал алдыңғы слайдта сіздер комплекс сан мен оның түйіндесінің көбейтіндісі A квадрат плюс B квадрат болған байқағансыздар. Олай болса, модуль Z-ті квадраттаса, олда A квадрат плюс B квадрат өрнегін береді. Олай болса, комплекс сан мен оның түйіндесінің көбейтіндісі модульдің квадратына тең болады деген теңдік шығады. 7-ші мысалда минус 4 плюс 3i комплекс санының модулін есептеп көрек. Бұнда бізде A минус 4-ке тең, нақты бөлігі, B жорамал бөлігі 3-ке тең. Олай болса квадраттарын қосамыз. Оты бір асында 16 қосылған 9 ол 25-ке тең болады. 25-тің квадратты бірі 5. Олай болса берілген комплекс санның модулі 5-ке тең. Енді комплекс сандарды бөлу соңғы амалын қарастырайық. Комплекс сандарды бір-біріне бөлу амалын көбейту амалына келтіріп орындайды. Яғни бізге берілген Z және V комплекс сандарын қарастыратын болсақ, олардың бөлінісін табу үшін берілген бөлшектің алымы мен бөлімін бөлімінің түйіндесіне көбейтеміз. Яғни бөлімінде бізде V комплекс саны болса, оның түйіндесіне алымында бөлімінде көбейтіп шығамыз. Ал жаңа модульдің анықтамасы бойынша, онда бізде комплекс сан мен оның түйіндесінің көбейтіндісі ол модульдің квадратына тең болады, бөлшектің бөлімі, ал алымында Z саны мен V-ға түйіндес санның көбейтіндісі қалады. Нақтырақ қарастырайық. Яғни Z бізде A плюс B ай түрінде болса, V, C плюс D ай түрінде болса, олардың бөлінісін табу үшін берілген бөлшектің алымы мен бөлімін C минус D ай түйіндесіне көбейтіп шығамыз. Басқаша айтқанда бөлшектің бөлімін нақты санға келтіреміз. Сонда формула бойынша қарасаңыздар, C квадрат минус D квадрат ай квадрат шығады. I квадрат бізде минус 1-ге тең, ендеше минус D квадраттың таңбасы плюс D квадратқа өзгереді де, бөлшектің алымын көбейтті бұқшанласақ, AC плюс BD плюс BC минус AD I комплекс саны шығады. Осы нәтижені алгебралық түрде беретін болсақ, AC плюс BD бөлінген C квадрат плюс D квадрат ол нақты бөлігі болатын, ал BC минус AD бөлінген C квадрат плюс D квадрат жорамал бөлігі болатын комплекс санды аламыз. Мысалмен бекітейік. 3 плюс 2i, 7 минус 2i санын алгебралық түрге келтіріңіз деген тапсырма. Көп жағдайда бөлу амалын орындаңыз демей, тапсырмалар осы түрде тұжырымдалады. Яғни екі комплекс санды бөлу қасиетін қолданайық. Сонда бөлшектің бөлімінде бізде 7 минус 2i комплекс саны берілген, оның түйіндесі 7 плюс 2i, бөлшектің алымы мен бөлімін осы санға көбейтіп шығайық. Олай болса бөлшектің бөлімінде 7-нің квадраты 49, минус 4i квадрат бізде ол, i квадрат минус 1-ші плюс 4 нақты сан болды. Ал бөлшектің алымын көбейтіп ықшамдасақ, ол 17 плюс 20i өрнегін береді. Олай болса, нәтижесінде біз алгебралық түрде келтірілген 53-тен 17 плюс
53-тен 20 ай комплекс санын аламыз. Енді аталған тақырыпты бектейк. Теоремалар мен амалдарды. Есеп 1. Берілген комплекс сандарды x плюс y түрінде беріңіз. 5 тапсырма бар. А тапсырмасында. Бұнда 3 плюс 2 ай мен 2 плюс 4 ай комплекс сандарының қосындысын табуға жет. Олай болса, нақты бөліктерінің қосындысы, яғни 3 пен 2-нің қосындысы 5, 2 мен 4-нің қосындысы 6, 5 плюс 6 ай деген комплекс санды аламыз. П тапсырмасы. Бұл жағдайда біз 4 плюс 3 ай мен 2 плюс 5 ай комплекс сандарының айырмасын табуымыз қажет. 2 комплекс санның айырмасын табу үшін нақты бөлігінен нақты бөлігін, жорамал бөлігінен жорамал бөлігін азайтамыз. Олай болса, 4 минус 2 – 2, 3 минус 5 – минус 2, нақты бөлігі 2, ал жорамал бөлігі минус 2 болатын комплекс сан аламыз. С тапсырмасында 3 плюс 2 ай және 4 минус 3 ай комплекс сандарының көбейтінісін табайық. 3 пен 4-тің көбейтінісі 12, 2 ай мен минус 3 айдың көбейтінісі плюс 6-ны береді, 2 ай көбейту 4 – 8 ай, 3 көбейту минус 3 ай – минус 9 ай, қосындысы минус ай. Олай болса, нақты бөлігі 18-ге, жорамал бөлігі минус 1-ге тең болатын комплекс санын аламыз. Д тапсырмасы. 3 плюс 2 ай комплекс санын квадраттауымыз қажет. Қысқаша көбейту формуласы бойынша, яғни 3 плюс 2 өрнектің қосындысының квадраты бойынша, 3-тің квадраты 9 плюс 3 пен 2 айдың 2 еселенген көбейтінісі 12 ай, плюс 2 айдың квадраты ол 4 ай квадратты береді, бірақ ай квадраты ол минус 1 екен ескерсек, онда 9 бен 4-тің айырмасын табуға жет ол 5, және жорамал бөлігі 12 болатын комплекс санды аламыз. Е тапсырмасында, мұнда қарап отырсаңыздар, 3 комплекс санның көбейтінісін табу керек. Алайда алғашқы екі жақша ол өзара түйіндес комплекс сандарды береді. Олардың көбейтінісін аргументінің квадратын арқылы табуға болады. Ол 1 плюс 1 2-ні береді. 2-ні 2 плюс айға көбейттек, 4 плюс 2 ай комплекс санын аламыз. Есеп 2. Берілген өрнектерді есептеу қажет. А тапсырмасы. Ай кубтың мәні есептейік. Ай кубты біз дәрежесі бойынша ай квадрат көбейту ай деп жүктесек. Ай квадраттың мәні минус 1 екен ескереміз. Минус 1 мен айдың көбейтінісі минус ай. Б тапсырмасында айдың 4-ші дәрежесін есептеу қажет. Бұны біз алдыңғы А тапсырмасында орындаған мәліметті қолданып орындаймыз. Яғни айдың 4-ші дәрежесі ол ай куб пен айдың көбейтінісіне тең. Ал ай куб бізде минус ай. Минус ай мен айдың көбейтінісі минус ай квадрат. Ал ай квадрат минус 1. Минус минус 1 бізге 1 деген мәнді береді. С тапсырмасында 1 бөлінген айдың шамасын табу керек. Мұнда біз бөлшектің бөлімін нақты санға келтіреміз. Ол үшін біз бөлшектің алынмен бөлімін бөлімінің түйіндесіне көбейтіп шығайық. Айға түйіндес сан бізде минус ай. Олай болса, ай мен минус айдың көбейтінісі минус ай квадратты береді. Ал ай квадрат бізде минус 1, олай болса минус минус 1, 1 бөлшектің бөлімі 1-ге тең. Олай болса, минус ай бөлі 1, минус ай деген өрнек аламыз. Д тапсырмасында бізде 1 бөлінген ай квадраттың мәнін табу керек. 1 бөлінген ай квадратты біз 1 бөлу ай көбейту 1 бөлу ай деп жіктейді. Ал 1 бөлу айдың мәні С тапсырмасын табылған болатын ол минус айға тең. Олай болса минус ай көбейту минус ай ол ай квадратты береді, ал ай квадрат минус 1-ге тең. Е тапсырмасы.
Е тапсырмасында бір бөлінген ай кубтың мәнін табу қажет. Ол үшін біз С және Д тапсырмаларында шыққан өрнектерді қолданайық. Әне бір бөлінген ай кубты бір бөлінген ай квадрат көбейту бір бөлінген ай деп жіктесек, минус бір көбейту минус ай бізге ай деген өрнекті береді. Есеп үш. Егер Z белген комплекс сан болса, ол 1 плюс 2 ай түрінде, онда келесі өрнектердің мәнін табу керек. А тапсырмасында белген комплекс санды квадраттауға жет. Екі өрнектің қосындысының формуласы бойынша, яғни 1-нің квадраты 1, 1 мен 2 айдың екеселенген көбейтінсі ол 4 ай, 2 айдың квадраты ол минус 4, олай болса, нақты бөлігі минус 3, комплекс жорамал бөлігі 4-ке тең болатын, комплекс саналамыз. Б тапсырмасында 1 бөлінген Z өрнегін табу керек. Z бұл бізде 1 плюс 2 ай, ол бөлімде тұр. Олай болса, оның түйіндесіне алымен бөлімін көбейтіп шығамыз. Сонда, ізделінді бөлшектің бөлімі бізде нақты санға айналады. 1 плюс 2 ай мен 1 минус 2 айдың көбейтінсі 1 минус 4 ай квадрат. Ол 1 плюс 4 болады, яғни 5, алымда 1 минус 2 ай. Алгебралық түрге келтіретін болса, ол нақты бөлігі 5-тен 1, жорамал бөлігі минус 5-тен 2 болатын комплекс сандаламыз. С тапсырмасы 1 бөлінген Z квадрат. 1 бөлінген Z квадратты B тапсырмасындағы табылған өрнекті қолдану арқылы 1 бөлінген Z-тің квадраты деп жіктейік. Олай болса, 1 бөлі Z бізде 1 минус 2 ай бөлінген 5 өрнегінің квадратын табайық. Алымын мен бөлімін бөлек квадраттайық. Бөлімнің квадраты 25, алымының квадраты минус 3, минус 4 айға тең болатын көресіздер. Ал алгебралық түрде келтіретін болсақ, минус 25-тен 3, минус 25-тен 4 ай деген комплекс санды аламыз. Төртінші есеп. Теңдеу шешуімізге жет. Теңдеуді Z үшін шешеміз. Белген теңдеу Z көбейту 2 плюс I тең 3 минус 2I. Шешуі. Белген теңдеуден Z өрнектейік. Ол үшін теңдіктің екі жағын 2 плюс I өрнегіне бөліп жүрек. Олай болса, Z бізде 3 минус 2I бөлінген 2 плюс I өрнегіне сен болады. Бұл екі комплексаның бөлінісі. Оны есептеу үшін біз бөлімінің түйіндесіне алымында бөлімінде көбейтіп шығамыз. Ол минус 2 ай. Бөлшектің бөлімі нақты санға айналады. 2 плюс ай мен 2 минус айдың көбейтінісі бізге 5 деп береді. Ал алымында көбейту амалын жүргізсек, яғни 3 минус 2 айды 2 минус айға көбейтсек, 4 минус 7 ай деген өрнек аламыз. Алгебралық түрге келтіретін болсақ, 5-тен 4 минус 1 бүтін 5-тен 2 ай. Жауабы, сонда ізделінді Z саны, нақты бөлігі 5-тен 4, жорамалы бөлігі минус 1 бүтін 5-тен 2 болатын комплекс санды санға тең болады. Б тапсырмасы Z квадрат тең ай. Енді бұл теңдеуді қалай шешеміз, қалай ойлайсыздар? Бұнда Z-ті біз алгебралық түрде келтірейік. Z бізде x плюс y-ай түрінде болсын. Олай болса, Z-тің орнына x плюс y-айды қояйық. Оның квадраты бізде теңдік бойынша айға тең. Квадратты ашатын болсақ, x квадрат плюс екеселенген x, y-ай және минус y квадрат тең ай деген өрнек аламыз. Минус y квадрат бұл себебі, y квадрат ай квадрат. I квадрат минус 1-ге тең болады, олай болса, I, Y квадраттың алдындағы таңба минусқа өзгереді. Енді қарасаңыздар, бұл екі комплекс санның теңдігін беріп тұр. Оң жағында да, сол жағында комплекс сандар. Ал анықтама бойынша, екі комплекс сан қай уақытта тең болады? Олардың нақты бөліктері мен жорамал бөліктері сәйкесінше тең болса. Нақты бөлік бұл жағдайда бізде x квадрат минус y квадрат. Оң жағында нақты бөлік 0-ге тең. Жорамал бөліктері 2x, y пен
бір. Осыны екі теңдеуден құралған жүйені шығарып көрейік. Екінші теңдеуден біз Y-ті өрнектесек, ол 1 бөлінген 2X-ті береді. Осыны бірінші теңдеуге апарып қойып есептесек, онда X-тен емес 0 болған жағдайда 4X-тің 4 дәрежесі минус 1 тең 0 деген теңдеу аламыз. Оны квадрат екі мүшеге жіктейтін болсақ, 2x квадрат минус 1 және 2x квадрат плюс 1. Ол бізге x квадрат тең 2-ден 1 және x квадрат тең минус 2-ден 1 деген 2 теңдікті береді. Комплекс сандардың анықтамасы бойынша x және y бізде нақты сандар болуға тиісті болғандықтан, x квадрат тең минус 2-ден 1 өрнегін қарастырмаймыз. Егер x квадрат тең 2-ден 1 өрнегін қарастыратын болсақ, онда x-іміз бізде 2 мәнге ие болады. Ол плюс минус 1 бөлінген түбір астында 2. Жүйедегі екінші теңдікті қолдана отырып y-тің мәнін табатын болсақ, ол бізде плюс минус 1 бөлінген түбір астында 2-ге тең болады. Олай болса, есептің шартында бізге теңдеуді z үшін шешіңіз деп айтылған. Жауымында біз z-ті беруіміз керек. Ал z бізде x плюс y-ай түрінде. Олай болса, орнына қойып, келесіде жауап аламыз. Ізделінді z мәні ал, плюс минус, жақшан ішінде түбір астында 2-ден 1, плюс түбір астында 2-ден 1 ай деген өрнекке тең болады. Бесінші есеп, соңғы есеп. 3 плюс ай, b көбейту b минус ай, тең минус 4 ай теңдігі орындалатындай а мен бұның нақты мәндерін, нақты дәл мәндерін табуымыз қажет. Жауапты біз k көбейту түбір астында 3 түрінде беруіміз қажет. Қалай болады екен қарастырайық. Мұнда көбейту амалын орындайық. 3b плюс a нақты бөлік болатын және минус 3 плюс ab болатын жорамал бөлігі болатын. Комплекс сан аламыз. Екі комплекс санның теңдігінің анықтамасына сәйкес, нақты бөліктер мен нақты бөліктерін, жорамал бөліктер мен жорамал бөліктерін теңестіреміз. Олай болса, 3b плюс a 0-ге тең, минус 3 плюс ab бізде минус 4-ге тең. Жүйедегі бірінші теңдеуден a-ны өрнектесек, ол минус 3b. Осыны екінші теңдеуге қойып есептесек, бізде минус 3b квадрат тең минус 1 деген квадрат теңдеу шығады. Әне b квадрат тең 1 бөлі 3, олай болса бұның мәні плюс минус 3-тен түбір астында 3. Осыған сәйкес а-ның мәнін табатын болсақ, ол минус плюс түбір астында 3. Есептің шартында айтылғандай, есептің жауабы k түбір астында 3 түрінде болу керек. Олай болса, A-да, B-да бізде осы шартты қанағаттандырады. Яғни бұл A мен B-ның нақты мәндері. Яғни A минус түбір астында 3 болғанда B бізде 3-тен түбір астында 3-ке, A плюс түбір астында 3-ке тең болғанда B бізде минус 3-тен түбір астында 3-ке тең болады. Енді бүгінгі сабақты сәл қорытындылайтын болсақ, біз мынандай негізгі ұғымдармен таныстық. Қазір өздеріңіз ойша сәйкестіктерді тауып көріңіздер. Яғни жорамал бірлік сан дегеніміз не? Берілген комплекс санның жорамал бөлігін табу, берілген комплекс санға түйіндес комплекс сан, және берілген комплекс санның модулі мен қарама-қарсы комплекс сан табу керек. Дайын болсаңыздар тексеріп көрейік. Жорамал бірлік сан біздің кестемізде ол минус түбір астында 1-ге тең болады. 5 минус 3 ай комплекс санның жорамал бөлігі минус 3. 5 минус 3 ай түйіндес комплекс санына түйіндес комплекс сан 5 плюс 3 ай. 5 минус 3 ай комплекс санның модулі 25 плюс 9 түбір астында 34-ке тең. Және минус 5 минус 3 ай комплекс санына қарама-қарсы комплекс сан ол 5 плюс 3 ай деген сәйкестіктер табамыз. Сонымен бүгінгі сабақта біз сіздермен комплекс сандар ұғымымен таныстық, оларды неліктен енгізу,
екендігі қарастырылды. Сәйкес терминдер мен оларға қолданылатын амалдар қарастырылды. Осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.